Педагог мәртебесі заңының аясында мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасына сай мұғалімдердің еңбекақысы 25%-ға өсті. Жарлық осы жылдың қаңтар айынан бастап өз күшіне енді. Бұл жұмыстардың барлығы қоғам арасында мұғалім мамандығының беделін арттыруға бағытталған. Айта кетейік, қазіргі уақытта солтүстік Қазақстан облысында 16 мыңнан астам педагог бар. Зухра Оғанбаева педагогика саласына 24 жыл еңбек етеді. Қазіргі уақытта ол Мағжан Жұмабаев атындағы Петропавл гуманитарлық жоғары колледжі жанындағы жалпы білім беретін мектеп лицейінде қазақ тілі мен әдебиет мұғалімі. 2015 жылғы республикалық үздік педагог сайысының жеңімпазы. Сонымен қатар білім беру ісінің үздік педагогы төсбелгісінің иегері. Осы жетістіктерінің арқасында ол 2 жыл бұрын педагог шебері атанса, былтыр қосымша курстардан өтіп тәлімгер болды. Осы біліктілік санатының арқасында Зухра Нұрмолдағы жалақысына өткен жылы 25% қосылса, биыл жаңа жарлыққа сәйкес тағы да еңбекақысы өскен. Педагог мәртебесі туралы арнайы заңның қабылдануы біздер ұстаздар үшін ынталандыру күші болып саналады. Ең алдымен ол теориялық білім көзі. Біз жаңартылған білім беру мазмұнында ұстаздар қауымы білім көзінің жан жақты жаңартылған ерекшеліктерін меңгерудеміз. Ынталандыру мәселесін атап өткім келеді. Біздер ұстаздар алдымызда отырған шәкірттеріміздің алдындағы жауапкершілігімізді де осы тұста қатты сезінуіміз керек. Облыстың жалпы білім беру мекемелерінде 16263 мұғалім жұмыс істейді. Білім басқармасының мәліметінше барлық ұстаздардың еңбекақысы 25%-ға өскен. Сондай-ақ өткен жылдың 90 айында бірінші рет білім беру ұйымдарының директорлары мен орынбасарлары арнайы аттестаттаудан өтіпті. Сынақ нәтижесіне сай олардың да еңбекақысына қосымша үстемақы қосылған. С 1 сентября повышено. Педагог мәртебесі заңына сәйкес 1 қыркүйектен бастап мұғалімдерге дәптер тексергендері мен сыныпқа жетекшілік еткен үшінде үстемақы төленеді. Және үздік көрсеткіші баршасы мамандар мерзімінен бұрын санатында жоғарылата алады. Жаңартылған білім мазмұнына сай ағылшын тілінде сабақ бергеніне байланысты да мұғалімде сағат санына сай 200 айлық есептік көрсеткіш көлемінде және одан көп ақша алады. Қазіргі уақытта өңір мұғалімдері қаңтар айындағы жалақыларын толықтай алды. Карантинге байланысты кезекші сыныптарға беретін ұстаздарға сағат санына сай жалақыларына да үстемақы қосылған. Педагог мәртебесі заңына сай. Мектеп әкімшілігі мұғалімдерге қосымша жұмыстар жүктей алмайды. Ұстаз тек өзінің күнтізбелік жоспары мен электронды журналын уақытында толтырып отыруға ғана міндетті. Жансая Қайыпова, Юрий Сқақов, жаңалықтар қызметі.